Абай облысында маман тапшы, әсіресе техникалық кәсіп иелері жетпей. Сонымен қатар мемлекеттік қызметте де білікті мамандарға сұраныс бар. Қазіргі күні облыс бойынша 3000-нан астам жұмыс орны бос тұр. Оның 790-ы тұрақты жұмыс. Оның ішінде білім беру, өндіріс орындары, медицина, қаржы, көлік өзге де салалар бар. Жаңа облыс құрылғалы бері Семейде маман тапшылығы сезілет. Әсіресе тұрғын үй коммуналдық, жолаушылар тасымал автомобиль жолдарына қатысты. Сонымен қатар есепшілер де жетпейді. Мемлекеттік қызметте де білікті мамандар аз. Қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов аталған мәселенің шешімін табу үшін басшылық қызметтерге байқау жариялаған. Есть вопросы? Это в основном касается технических специальностей. Сұрақтар бар, бұл негізден техникалық мамандықтарға қатысты. Тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімі, жолаушылар көлігі, автомобиль жолдары бөліміне және бухгалтерлерге қатысты мәселе бар. Қазір бізге ұсынылатын жалақы мен жұмыс көлеміне байланысты есепшілер де келмейді. Міне, екі бағыт бойынша бізде кадр тапшылығы бар. Әрине, біз байқау жариялаймыз. Ол рәсімдер аяқталысымен біз бірден тағайындаймыз. Маман тапшылығы қалаға ғана қатысты емес, облыс бойынша байқалады. Облыс әкімінің орынбасары Дмитрий Гариковтың айтуынша, техникалық кәсіп иелерінің жетіспеушілігі бұрын гуманитарлық мамандықтарға басымдық бергеніне байланысты. На сегодняшний день, если говорить объективных специалистов именно бүгінгі таңда егер нақты түрде айтатын болса, онда техникалық мамандықтар өте аз, яғни посткеңестік одағы дараған тұста экономистерді, қаржыгерлерді, заңгерлерді дайындауға басымдық берілген. Бірақ энергетиктерді, жылу техниктерін, құрылысшыларды және тағы да басқаларын оқытпаған уақыт кезеңі болды. Және бүгінгі күні орта буын мамандарынан бастап, айталық қарапайым дәнекерлеушілерге өндірісте үлкен тапшылық бар. Мемлекеттік қызметтегі мамандар да жетіспейді. Облыс әкімінің орынбасары Дмитрий Гариков айтуынша, техникалық кәсіп иелерінің жетіспеушілігі бұрын гуманитарлық мамандықтарға басымдық берілгеніне байланысты. Жалпы облыс бойынша 3975 бос жұмыс орны бар. Оның ішінде жалақысы 85000-нан 865000 теңгеге дейінгі 790 тұрақты жұмыс орны бар. Табысы 85000 теңгеден басталатын мемлекет субсидиялайтын 3185 уақытша бос жұмыс орны тұр. Нұргүл Садықова, Әсел Айдар, Елжан Мағзымов, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы.